Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағына жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бахыра ала алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ ойға олақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездерін көргенде, жігерлен, сілкін, қайраттан, беркін, деп насихат бергенде, ұятсыз, арсыз салтынан қалғып кетер артынан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбес еш сөзге, пайдасыз тақыл, байлаусыз ақыл, атадан бала ойы өзге. Санасыз, ойсыз жар емес, өз ойында ар емес. Тасыса өсек, ысқыртса кесек, құмардан әбден шыққаны, күпілдек мақтан, табытын қаққан, аңдығаны баққаны. Ынсап ұят терең ой, ойлаған жан жоқ, жауып қой. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл. Орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, болама дәулет нәсіп бұл. Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарның тіленбей. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп ойлап мал ізде. Адам бол, бай тап, адам бол, мал тап, қуансаң қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Малыңды жауға, басыңды дауға, қор қылма қорға татулас. Өтірік ұрлық, үкімет зорлық, құрысын көзің ашылмас. Ұятың арың оянсын, бұл сөзімді ойлансын. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын. Таласып босқа, жау болып досқа, қор болып құрып барасың. Өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытың болды ғой. Жұмыссыз сандал, еріксіз малдал, деген кім бар сендерге? Қулықты көргіш, сұмдықты білгіш, табылар кісі жөндерге. 3-4 жылғы әдетің, өзіңе болар жендетің. Ауырмай тәнім, ауырды жаным, қаңғыртты қысты басымды, тарылды көкірек, қысылды жүрек, ағызды сығып жасымды. Сүйеніп күлкі тоқтыққа, тартыпты өнер жоқтыққа. Қайратым мәлім, келмейді әлім, мақсұт алыс өмір шақ. Өткен соң базар, қайтқан соң ажар, не болады құр қожақ. Кеш деп қайтар жол емес, жол азығым мал емес. Бір кісі мыңға, 100 кісі сұмға, әлі жетер заман жоқ. Қадірлі басым, қайратты жасым, айғаймен кетті амал жоқ. Болмасқа болып қара тер, қорлықпен өткен қу өмір. Хош қорықты елің, қорқытқан сенің, өнерің қайсы айтып бер. Ел аңдып сені, сен аңдып оны, қылт еткізбей бағып көр. Ойнасшы қатын болса қар, аңдыған ерде қалама ар. Көмексіз көзің, бір жалғыз өзің, бағалмай басың сандалар. Бауырыңа тартқан, сырыңды айтқан, сырласың сырт айналар. Ол қаны бұзық ұры қар, қапысын тауып сен алар. Басы көзі қан боп, арқа басы шаң боп, және тұрып жылпылдап, жығылып тұрып, буыны құрып, тағы қуып салпылдап. Абүйір қайда, ар қайда, өз басыңа не пайда? Білгенге жол бос, болсайшы қол бос, талаптың дәмін татуға. Білмеген соқыр, қайғысыз отыр, тамағы тойса жатуға. Не ол емес, бұл емес, менің де күнім күн емес. Ғылымды іздеп, дүниені көздеп, екі жаққа үңілдім. Құлағын салмас, тіліңді алмас, көп наданнан түңілдім. Екі кеме құйрығын ұста, жетсін бұйрығың. Жартасқа бардым, күнде айғай салдым, онан да шықты жаңғырық. Естісем үнін, білсем деп жөнін, көп іздедім қаңғырып. Баяғы жартас бір жартас, қаңқ етер түкті байқамас. Жаяуы қапты, аттысы шапты, қайырылып сөзді кім ұқсын? Іште дерт қалың, ауыздан жалын, бұрқ етіп көзден жас шықсын. Күйдірген соң шыдатпай, қоям екен жылатпай. Мамықтан төсек, тастай боп кесек, жамбасқа батар ұйқы жоқ. Сыбыр боп сөзі, мәз болып өзі, ойланар елдің сиқы жоқ. Баяғы қулық бір алдау, қысылған жерде жан жалдау. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайын бек көп, айтамын ептеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Моласындай бақсының, жалғыз қалдым тап шыным. Келесі шығарылымда халқымызда киелі сан деп есептелетін жеті санының қасиеті туралы айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыз.